Бісмілләх, бұл не? Келін, біз қонаққа барайын деп жатырық, маған майкап істеп бересің ба? Мен майкам жасаудан профи ғой, жындық қылып жасап берем. Қазып келем. Әй, кемпір, алжыдың ба? Сен уже әдемі никак болмайсың. Так, заттарымды алып бояндырып берейін. Өзімді көрсетіп кетейін. На что способна я? Давайте, кеттік бөлмеге. Красотка боласыз. Бетімізді сүртейік. Сабынмен жудым ғой, не істейсің сүртіп? Қатты бояма бетімді, ұят болмасын. Жарайды. Айнаға қарайыншы. Туй, сосын қарайсыз. Доверьтесь мне. Я, жақсы. Болды ма? Көп күтем ба? Иісі қатты екен. Шаң сияқты аппақ бір бәле ғой бұл. Қандай цветпен бояп жатсын? Қонақ қалып қоймайын, абысындарымнан ұят болмасын. Натураль жасай, иә. Әдемі ғой. Күтіп, мынау не? Масқара! Жу, кетір мынаны! Кемпір, қой дедім саған. Адам шошытпай, бетіңді жуып кел. Мынау бетім кетпейді өзі, тонна килограмм қылып жаққан ғой бетіме. Баламның бүкіл ақшасын осыған құртады екен.